Шалғайдағы шағын аудандардың бірі Қайнарбұлақ тұрғын алабы табиғи газға қосылды. Бүгіннен бастап абоненттеу жұмыстары басталған елді мекеннің тең жартысына көгілдір отын құбыры тартылған. Жалпы Абай ауданы бойынша бүгінде 70% көгілдір отынмен қамтылған. Биылғы басталған жұмыстардың нәтижесінде 2025 жылға дейін аудан халқын толықтай газбен қамту жоспарланып отыр. Қала әкімі Ғабит Сыздықбеков 60 мыңнан астам халқы бар Қайнарбұлақ тұрғын алабын газдандыруға бастау берді. Тұрғындар осыған дейін сұйытылған газды күнделікті қолданып келген. Газ құбырының құрылысы 2022 жылы басталған. Қала әкімі халықты сапалы қызметпен қамтуда жауапты тұлғаларға газ құбырын ерте кезеңде пайдалануға беруді жеделдетуді тапсырған. Бұл газды күткенімізге көп жыл болды. Көп жыл болғанда 18-ден бастап күткенбіз. Сол екі арадан COVID деген шығып кетті ғой. Осыман біраз тұрып қалды. Мен айтарым, тікелей қолға бұлар 21-ден бастап алды деймін. Дәл болмауы мүмкін. Сол газ сәл келетінді күдікпен де қарайтын уақыт болды. Балтыр қарадық. Келмеді. Бейіл де қарадық. Көмір алып қойдық үйге. Енді газ келді. Халқымыздың кей кезде қабылдауға дайын еместері де бар. Бірақ мынау газ трансгазының жігіттері келіп, бәрін үйіме кіріп түсіндіріп жатыр. Осыны құрған үйге кіргізген жеке компанияның азаматшалары деген барлық құжатымызды дайындап, енді сенімді отырмыз шырағым. Газ келді. Енді сенімді болатын шығар, себебі қала әкімінің өзі келіп, осы отырған халықты жинап, мен ақсақалдың қолында өзі келіп жағып беріп кетті. Айта кетейік, бүгінде абоненттердің 60% көгілдір газға қол жеткізді, ал 40% биыл қараша айының соңына дейін қосылады. Тұрғындар қазірден қосылуға өтініш бере алады. 22 жылы құрылыс жұмыстары басталды қазір өзі бойынша. Мердігер мекеме Отау-Строй компаниясы бізде жұмыстарын жүргізді. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстары толығымен аяқталды. Қайнарбұлақ тұрғын алабында біз магистралдық құбырларға толығымен газды бердік. Саяжайда қазір этап-этаппен қосып жатырмыз. Осы қараша айының 15-ine дейін біз Қайнарбұлақ саяжайын толығымен магистралдық құбырлар газ берілетін болады. Қазіргі таңда біз этап-этаппен қосып жатырмыз. Тұрғын алапта 1,5 мың үй, 8 мың халық бар. Саяжайда 7144 үй бар, 32 мың халық бар оқты. Тұрғын алапқа бізде 5,2 миллиард, саяжайға 4,3 миллиард қаржы қаралған, теңге қаралған. Толығымен бізде Қайнарбұлақ тұрғын алабында толығымен магистралдық құбырларға барлық жерде газ бар газ. Тек саяжайда ғана біз қазір үш этапқа өзіміз бөліп, бір этапты қостық, екі этапты қазір осы қарашаның 15-ine дейін қосатын боламыз. Сонымен қатар осы жылдың соңына дейін Ынтымақ 2, Тассай, Бозарық және Көктөбе шағын аудандарының тұрғындарын көгілдір отынмен қамтамасыз ету жоспарлануда. Гүлназ Асан, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.